Сәлеметсіңдер мен балалар, қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Балалар, біз сендермен бүгін жай және құрмалас сөйлеммен таныспақшымыз. Сабағымызды жаңа тақырыпты бастамас бұрын, балалар, біз алдыменен серпілген сауал әдісі арқылы өткенімізді есімізге түсіріп алайық. Синтаксис әлемі нені зерттейді? Синтаксис әлемі сөйлем және сөз тіркестерін зерттейді екен. Өте жақсы, жарайсыңдар балалар. Екінші сұрақ. Сөйлем айтылу мақсатына қарай нешеге бөлінеді? Өте жақсы. Хабарлы, сұраулы, лепті деп үшке бөлінеді екен. Ендеше балалар, үшінші сұраққа жауап берейікші. Сөйлем құрылымына қарай нешеге бөлінеді? Иә, дұрыс айтасыңдар. Ендеше жай және құрмалас сөйлем деп бөлінеді екен. Ендеше біз бүгін сендерменен жаңа тақырыбымызды жалғастырмас бұрын алдымен жұмбақты шешіп алайық. Өзім сөзден тұрамын, аяқталған ойды құрамын. Ол не екен, балалар? Өте дұрыс айтасыңдар, сөйлем екен. Жақсы, ендеше балалар, біз бүгін сендерменен жай және құрмалас сөйлем туралы тақырыбымызды толықтай түсініп алайық. Бүгінгі біздің мақсатымыз жай сөйлем, құрмалас сөйлемнің бірін-бірінен өзгешелігін білетін боламыз. Мәтін ішінен табуды үйренеміз. Ендеше балалар, біз сендерменен қазір видеороликті тамашалайық. Әдептілік қалыптасқан ұлттық мәдениеттің белгісі және ұлттық қазақи тәрбиенің ізгі бастауы. Игі әдеттен әдет ғұрып қалыптасып, одан әдеп пайда болады. Қазақ халқы қашанда үлкенді сыйлап, кішіге ізет көрсеткен халық. Міне қызық, мәтінде барлық сөйлем құрмаласып тұр. Қалай? Сонда олар құрмалас сөйлем бола ма? Иә, сөйлем құрылымына қарай екіге бөлінеді. Жай сөйлем және құрмалас сөйлем. Жай сөйлем бір немесе бірнеше сөзбен сөз тіркестерінен құралып, тиянақты бір ғана ойды білдіретін сөйлем. Ал құрмалас сөйлем екі немесе бірнеше жай сөйлемнен құралып, күрделі ойды білдіретін, мағыналық жағынан өзара байланысты бір тұтас сөйлем. Қазір мен саған жай сөйлемдер айтам, сен ол сөйлемдерден құрмалас сөйлем құрап көр. Қане көрейік. Биыл қар кеш жауды. Шана жолы кешең түсті. Биыл қар кеш жауып, шана жолы кешең түсті. Дұрыс, жарайсың Дана. Ал балалар, видео жазбаны тамашалап болған болсаңдар, ендеше есімізге сақтап алайық. Екі немесе одан да көп жай сөйлемнен құралған сөйлемді балалар құрмалас сөйлем дейді екенбіз. Мысалы, Қамажай келіп, мені театрға ертіп кетті. Бұл жерде екі жай сөйлемнен құралып тұр. Ортасында үтір арқылы жазылады екен. Ал енді балалар, тақтаға көңіл аударайықшы. Салыстыру ойыны арқылы оқулығымыздың 54-ші жаттығуына көңіл аударайық. Бағанның екі жағында сөйлемдерді оқып өзара салыстырыңдар. Бірінші бағанда оқушылар тәртіпті. Ауылдан атам келді. Әжем жіп иірді. Оқушылар тәртіпті болса, ұстаз қуанады. Ауылдан атам келді де, мені циркке апарды. Әжем жіп иіріп, одан кеудеше тоқыды. Ендеше балалар, бағанның екі жағындағы сөйлемдерді бірін-бірінен өзгешелігін тауып көрейікші. Ал балалар, бағанның бірінші жағында жай сөйлемдер екен. Ал бағанның екінші жағында құрмалас сөйлемдер екен. Оны қалай таптыңдар? Иә, дұрыс айтасыңдар. Олар тыныс белгі арқылы жазылған екен. Өте жақсы, жарайсыңдар балалар. Ал енді балалар, оқулығымыздың 55-ші жаттығуына көңіл аударайық. Оқулық пен жұмыс.
Балалар, сендер білесіңдер ме? Қазақ жазушысы Ыбырай Алтынсариннің әңгімелерінде құрмалас сөйлем өте көпке қолданылады екен. Әсіресе «Надандық» деген атты әңгімесінде мәтінінде 3 қана жай сөйлем бар екен. Қалғандарының бәрі құрмалас сөйлемдер екен. Балалар, бұдан қандай қорытынды шығаруға болады деп ойлайсыңдар? Күрделі ойды білдіру үшін көбінесе құрмалас сөйлемдер қолданылады екен. Жай сөйлем қанша жайылма болғанымен күрделі ойды жеткізіп, айтып, ұғымды етіп беруге жарай бермейді екен. Сондықтан ауызша сөйлеуде, көркем әдебиетте құрмалас сөйлемдер көп қолданылады. Ал балалар, құрмалас сөйлемде қандай тыныс белгісі қойылады деп ойлайсыңдар? Өте дұрыс, бүтір қойылады екен. Жазғанда құрмалас сөйлемнің құрамындағы жай сөйлемдердің арасына көбінесе үтір қойылады. Ал балалар, енді тақтаға көңіл аударайықшы. Алтын күз әсем айналам, тоқтатты сулар тасуын, ағаштар алтын жамбыдай шашады жерге шашуын. Балалар, бұл өлең қандай сөйлемнен құралған? Қалай ойлайсыңдар? Дұрыс айтасыңдар балалар. Бұл өлең құрмалас сөйлемдерден құралған екен. Өте жақсы. Жарайсыңдар, ендеше сабағымызды арғалай жалғастырайық. Балалар, тақтаға көңіл аударайықшы. Әліпби желісі әдісі арқылы 57-ші жаттығуға көңіл аударайық. Өлеңде неше құрмалас сөйлем бар? Ал тауып көрейікші. Қисық бала өлеңі. Қасынан ағып өтеді, қалардай жолдан кешігіп. Қарттарды қағып өтеді, сұрамайды кешірім. Осындай қисық бала бар, шайқайды басын ағалар. Үлкеннің жолын сол бала ұялмай кесіп өтеді. Іркіле тұрса сәл ғана, япырмау несі кетеді. Осындай қисық бала бар, шайқайды басын ағалар. Ендеше осы өлеңде балалар қанша құрмалас сөйлем бар екенін тауып көрейікші. Жарайсыңдар. Ендеше бұл өлеңде 5 құрмалас сөйлемнен және 1 жай сөйлемнен құралған екен. Өте жақсы. Ал енді балалар, бүгінгі сабақта біз сендермен не білдік, не үйрендік? Ендеше қосқыты әдіс арқылы, Мюллердің ғажайып саны әдіс арқылы және де ойын түрлері арқылы білімімізді тиянақтап көрейік. Ал балалар, қосқыты әдіс арқылы жай сөйлемдерді және құрмалас сөйлемдерді табамыз. Қарлығаш төмен ұшса, жаңбыр жауады. Бұл қай сөйлемге жатады? Құрмалас сөйлемге. Ендеше құрмалас сөйлемнің құмырасына саламыз. Гүл жайқалып өседі. Бұл қандай сөйлем? Өте жақсы. Бұл жай сөйлем екен. Жарайсыңдар. Автобуста адам көп. Бұл қандай сөйлем? Бұл жай сөйлем екен. Ендеше жай сөйлем құтысына саламыз. Көз түсіп, құстар жылы жаққа қайтты. Бұл қандай сөйлем балалар? Құрмалас сөйлем. Өте жақсы. Өте жақсы жауап беріп жатырсыңдар балалар. Ал ендеше балалар, келесі әдіске қараймыз. Мюллердің ғажайып сан әдісі. 2 қосу 1. 2-ге 1-ді қосса қанша болады? 3 болады екен. Өте дұрыс. 2-ден 1-ді азайтсақ 1 болады. Жарайсыңдар балалар. Балалар, енді 3 жай сөйлем және 1 құрмалас сөйлем құрайды екенбіз. 3 жай сөйлем. Күз келді, күн суытты, жапырақтар сарғая бастады. Ал енді сол сөйлемдерден құрмалас сөйлем құрап көрейікші. Күз келді де, күн суыта бастады. Өте жақсы. Жарайсыңдар балалар. Балалар, енді жалғасын тап ойынын ойнап көрейік. Ол бүгін ерте келіп, арғарай жалғасын айтып көрейікші. Дұрыс айтасыңдар. Ол бүгін ерте келіп, сабағын оқыды. Аспанды бұлт торлап, жарайсыңдар. Аспанда бұлт торлап, лезде жаңбыр жауды. Жаз ыстық болса, қыс суық болады екен.
Жарайсыңдар балалар, тапсырманы жақсы орындап жатырсыңдар. Ал балалар, келесі ойынымызға көңіл аударамыз. Жұбын тап ойынында балалар, мына сөйлемдерден құрмалас сөйлем жасап көріңдер. Таза әдеметі дәптерімізге жазып ала қойыңдар. Балалар, келесі ойынымыз ойлан тап деп аталады. Бұл ойында жай сөйлем сандықшасына және құрмалас сөйлем сандықшасына мына жердегі орналасқан сөйлемдерді орналастырайық. Бірінші сөйлем: біздің сынып тәртіпті, шәкірттері білімді болса, ұстаз қуанады. Бұл қай сандықша орналасады? Жарайсыңдар, құрмалас сөйлем сандықшасына орналасады екен. Ал енді келесі сөйлеміміз туған жерге туың тік. Ол дұрыс айтасыңдар, жай сөйлем сандықшасына орналасады. Келесі: туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас. Ол ендеше құрмалас сөйлем сандықшасына орналасады екен. Келесі: мен өз елімді сүйемін. Жарайсыңдар, ол жай сөйлем сандықшасына орналасады. Келесі: бірлік болмай, тірлік болмайды. Бұл балалар өте дұрыс айтасыңдар, құрмалас сөйлем сандықшасына орналасады екен. Балалар, сендер бүгінгі тапсырманы өте жақсы орындап жатырсыңдар. Керемет, жарайсыңдар балалар. Балалар, біздің сабағымыз да аяқталып қалды. Аяқталмаған тезис әдісі арқылы балалар сөйлемдердің ортасында жоғалған сөздерді тауып орнына қояйық. Бірінші сөйлем: бір ғана тиянақты ойды білдіретін ол балалар сөйлем. Екі немесе одан да көп жай сөйлемнен тұратын. Дұрыс айтасыңдар, ол құрмалас сөйлем екен. Жаңбыр сіркіреп жауды. Бұл жай сөйлем, өте жақсы. Кішкене ғана бойы бар, айналдырып киген тоны бар. Бұл балалар құрмалас сөйлем. Жарайсыңдар балалар. Бүгінгі сабаққа сендер өте керемет қатыстыңдар. Ал балалар, үйге тапсырма алайық. Күнделікті ашайық, үй тапсырмасын жазып алайық. Құрмалас сөйлем туралы алған білімді ұмытпай есте сақтап алайық. 56-шы жаттығуды үйде дәптерімізге таза, әдемі етіп жазып аламыз.